2002 жыл. Біздің арамызда 2000 мені көріп отырған адамдар арасында 2002 жылдар болса, бізге лайк басыңыздар. Тәуелсіздік алғаннан соң бірнеше жыл өтті. Ел еңсесін көтеріп жатқанда елдегі проблемалар аз емес еді. Халықтың орта жасы 64-ке де жетпеді. Түрлі аурулардан халық қырылып жатты. Дәл осы жылды президент денсаулық жылы деп атап, бұл салада назар аударуын керектігін атап өтті. Сонымен тегін медициналық көмек, тегін дәрі-дәрмек таратып, біраз істер істеле бастады. Дәл осы жылдары міндетті медициналық сақтандыруда енгізіп көрген болатын. Денсаулық басшылары алдымен ана мен баланың денсаулығын жақсылап тексеріп шықты. Больницалардың ғимараттарын орнына келтіре бастады. Денсаулық жылына байланысты салауатты өмір салтын ұстану орталықтары да ашыла бастады. Шет елден жаңа құрылғылар алып келу үшін бюджеттен 70 миллион теңге ақша бөлінді. Дәл осы жылы алғаш рет дәрі-дәрмекке байланысты заң қабылданды. Қазіргідей аптекалар сол кезден бастап құрыла бастады. Шет елден келген дәрі-дәрмектерге зерттейтін Алматы қаласында лабораторияларда салына бастады. Оған қоса Қазақстан ТМД елдер арасында жаңа туған нәрестелерге гепатитке қарсы вакцинаны алғаш болып салғызды. Бір сөзбен айтқанда 2002 жылы денсаулық саласының алға жылжуына көптеген септігін тигізді. Құрметті достар, денсаулық саласы туралы айтып отырмыз. Кім вакцина салдырды? Плюс қойыңыздар.